Саламатсыздар ма, оқушылар 7-ші сынып алгебра кітабының 5-95-ші есебін шығарайық. Өрнекті ықшамдап алып, оның мәнін айнымалының көрсетілген мәндерін есептеңдер дейді. Мен 1-ші есептің берілуін жаздым. Енді бұл есепті шығару үшін біз қайтеміз 3а мен 3а-ны көбейтіп жақшаны ашамыз, иә? 9а квадрат болады қосылған. Келесіде біз 3а мен 1-ді көбейтеміз. 3а болады. Келесіде 1 мен 3а-ны көбейтеміз. Минус 3а. Тағы 1 мен қайтеміз 1-ді көбейтеміз. Минус 1 болады. Себебі 1-дің алды минус, 1-дің алды плюс. Минус пенен плюс бізге минусты беріп тұр. Азайту. Келесі бізде формула, иә, жақшанысында квадрат тұр. Ендеше 1-ші санның квадраты, яғни 3а-ның квадраты 9а квадрат болады. Азайтамыз. Екеуін көбейтеміз, иә, 3а мен 1-ді көбейтеміз. 3а. Екеселейміз, 6а болады формула бойынша. Қосылған 1-дің квадраты 1 тең. Бұл жерде 3а мен 3а қарама-қарсы таңбалы сандар болғандықтан жойылады. 9а квадрат минус 1. Жақшаның алдында бізде минус тұр. Сондықтан жақшаның ішіндегі сандардың таңбасы қайтеді, керісінше өзгереді. Минус 9а квадрат плюс 6а минус 1 болып, керісінше таңбалары өзгерді. Тең. 9а квадрат пен 9а квадрат қарама-қарсы таңбалы сандар болғандықтан жойылып 0 болады. Енді қалғандарын жазатын болсақ, 6а қалды бізде. Минус 1, минус 1, минус 2 болды. Кейін. Енді біз аның орнына қайтеміз. Бізге берілген аның орнына 0,3-ті қоямыз. 6 көбейту 0,3 минус 1. Кейін. 6 мен 0,3-ті көбейтсек, 1,8 азайтамыз 1. 1,8-ден 1-ді азайтсақ, минус 0,3 2 деген жауап шықты. Келесі екіншісі есепті жазайық. 5 қосылған 2 икс. Жақшанысының квадраты азайтамыз 2,5 икс. 8 икс қосылған 7. Тең. Бұл бізде формула, иә. Жақшанысында квадрат тұр. Олай болса біз қайтеміз? Бірінші санның квадраты, яғни 5-тің квадраты 25 болады, қосылған 1-ші сан мен 2-ші санды көбейтейік. 5 пен 2x-ті көбейтейік, 12x, екеселейміз формула бойынша 22x болады, қосылған 2x-тің квадраты 4x квадрат. Азайтамыз, 2,5x пен 8x-ті көбейтетін болсақ 22x квадрат. Азайтамыз, 2,5 пен 7-ні көбейтетін болсақ 17,5 икс. 2,5-тің алды минус, 7-нің алды плюс. Минус пенен плюс бізге қайтеді, минусты береді. Кейін. Енді біз жазамыз. 4х квадраттан 20х квадратты азайтайық, иә, ұқсас мүшелер. Минус 16х квадрат болады. 20х-тен 17,5 икс-ті азайтатын болсақ, плюс 2,5 икс болады. И қосылған 25 бар. Тең. Енді біз қайтеміз, x-тің орнына минус 0,5-ті қоямыз. Тең минус 16 көбейту, минус 0,5-тің квадраты қосылған, 2,5 көбейту, x-тің орнына минус 0,5 қосылған 25. Тең. Минус 16 көбейту, минус 0,5-тің квадраты плюс 0,25 болады, қосылған 2,5 пен 0,5-ті көбейтетін болса, біреуі плюс, біреуі минус. Сонда бізде минусты береді, иә? 1,25 болады, қосылған 25. Тең. 16 мен 0,25-ті көбейтетін болса, 4, минус 4 болады. 25-тен минус 1,25-ті азайтатын болсам, минус 23,175 болады, плюс. Енді 23,175-тен 4-ті азайтатын болсам, 19,175 болады. Вот міне осылай шығарамыз. Ешқандай қиындығы жоқ. Егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп комментария қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.